Қасиетті мереке Құрбан айтты қалай қарсы алу керек? Оның мәні мен мағынасы туралы түсінігіңіз қандай? Кім құрбан шалады? Құрбандыққа шалынатын мал қалай таңдалады және оның еті қандай болуы керек? Құрбан шалынатын жер туралы не білесіз? Бірінші, кім құрбан шалуы керек? 15 жасқа толған, дін бойынша балиғат жасындағы ақыл-есі түзу, зекет беретін мал-мүлік мөлшеріне ие, жолаушы емес әрбір мұсылман құрбан шалады. Бұл жерде зекет дегеніміз 85 грамм алтынның құнына тең келетін қаражат. Бірақ бұл қаражаттың жыл бойы қолда болуы міндетті емес. Құрбан айты қарсаңында болса да жетіп жатыр. Мұндай қаржысы болмаса да өзгелермен бірлесіп, ірі қара шалса, не жеке өзі қой шалса да қабыл болады. Екінші, құрбандыққа шалынатын мал. Құрбандыққа 5 жасар түйе, 2 жасар сиыр, 1 жасар қой ешкінің еркегі де, ұрғашысы да шалынады. Мал ақсақ-тоқсақ, арық, соқыр, құлағы жоқ болмауы керек. Айтпақшы, мүйізі де бүтін болуы шарт. Разылыққа жету үшін дұрыс мал сойылуы тиіс. Үшінші, құрбандыққа шалынатын жер. Құрбан шалатын жерге малды ұрмай-соқпай апарып, малды құбылаға қаратып сол жағымен жатқызады. Мал бауыздалмай тұрып аят оқылады. Аят білмесеңіз дұға оқуға болады. Оқып болған соң Аллаху акбар және ла илаха иллаллах деп малды абайлап бауыздайды. Абайлап дегеніміз пышақты жалаңдатпай, малдың көзінше пышақ қайрамайды. Оң қолмен бисмиллахи Аллаху акбар деп бауыздайды. Малын басқа адамға бауыздатқан адам да бисмиллахи Аллаху акбар деп айтады. Малдың жаны шығып болғанға дейін оның терісін сыпырмайды және қаны толық ағып біткенін күтеді. Құрбан шалғанға дейін де, кейін де сол жер таза болуы тиіс. Ол құрбан құлшылығына деген құрмет. Төртінші, құрбан шалудың уақыты. Құрбан айттың бірінші күні айт намазынан кейін басталып, айттың үшінші күні ақшамға аз уақыт қалғанға дейін жалғасады. Жарық жерде шалынғаны абзал. Жарығы жоқ болса түнде де шалына береді. Айтқа арналған мал құрбан айтта бауыздалмаса, малдың өзін садақа ретінде атаған жөн. Құрбан айт намазына белгілі бір себептермен бара алмай қалған адам намаз оқып болатындай уақыт өткеннен кейін құрбан шала беруіне рұқсат. Бесінші, құрбандыққа шалынатын малдың еті. Кез келген адам құрбандық етін жеуіне болады. Малдың еті 3 бөлікке бөліп таратылады. Біріншісі туыстарға, көршілерге, екіншісі мұқтаж жандарға, үшіншісі өз бала-шағасына. Дегенмен малдың етін кедей мұқтаждарға таратып беруіне болады. Алтыншы, құрбан айт күнін қалай қарсы алу керек? Қасиетті күні жуынып, таранып, таза киім киіп, үстіне хош иіс сеуіп, айт намазына барған жақсы амал болып саналады. Намаздан кейін мал сойылып таратылады. Айт құтты болсын деп туған туыс, көрші қолаңды аралайды, қонақ қарсы алады. Барынша жайдары болып, ренжіскен адамды кешіріп, табысады. Әр шаңырақта қазан асылады, бауырсақ пен шелпек пісіріп, мол дастархан жайылады. Ауырған адамның көңілін сұрап, жетім жесірге қол ұшын беріп, жақындарына, жора жолдастарына сәлем сауқат, сый-сияпат жасаған жөн. Осылай адамдардың бір-біріне деген сыйластығы артады.